Сәлеметсіңдер ме, балалар? Екінші сыныптың математика сабағына қош келдіңдер. Көңіл күйлерің қалай? Бүгін сабағымызда 2, 3, 4, 5 сандарына көбейту және бөлу кестесін қайталаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 2, 3, 4, 5 сандарына көбейту және бөлу кестесін бекіту. Осы сабақта 2, 3, 4, 5 сандарына көбейту және бөлу кестесін құрастыруды үйренесің. Және 2, 3, 4, 5 сандарына көбейту мен бөлу кестесін қолдана аласың. Кері есептерді құрастырып үйренесің. Балалар, мына суреттердегі баланың іс-әрекетіне назар аударыңдаршы. Не айта аласыңдар? Дұрыс, бұл күн тәртібі. Сабағымыздың ортақ тақырыбы күн тәртібі деп аталады. Дұрыс құрылған күн тәртібі сенің уақытыңды тиімді пайдалануға әсер етеді. Бірінші тапсырмаға назар аударайық. Осы суреттегі баланың әрбір іс-әрекетінің тұсында өткен сабақтағы көбейту кестесіне байланысты өрнектер берілген. Әр бағандағы өрнектер мен олардың мәнін салыстырып көр. Қандай қорытынды жасауға болады? Әр бір өрнектің өзінің жұбы бар. Мысалы, 5 пен 7-нің көбейтіндісі 35-ке тең. 5 пен 8-дің көбейтіндісі 40-қа тең. 5 пен 6-нің көбейтіндісі 30-ға тең. 30 пен 5-тің қосындысы 35-ке тең. 5 пен 7-нің көбейтіндісі 35-ке тең. 35 пен 5-тің қосындысы 40-қа тең. Не байқадыңдар? Дұрыс. Бұл жерде көбейту кестесі өсу ретімен берілген. Қалған өрнектердің жұбын дәл осылай өздерің тауып көріңдер, балалар. Қай өрнектерде қате бар? Жарайсыңдар, балалар. Сендер дұрыс жауап таба алдыңдар деген ойдамын. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Есепті шығарып, кері есептер құрастырып көрейік. Бір қорапта 6 қарындаш бар. Осындай 2 қорапта неше қарындаш бар? Есеп не туралы, балалар? Дұрыс айтасыңдар. Есеп қораптағы қарындаштар туралы. Бір қорапта неше қарындаш бар екені белгілі. Қысқаша шартын жазамыз. Бір қорапта 6 қарындаш бар. Қандай сұрақ берілген? Нені табуымыз керек? Жақсы, балалар. Екі қорапта неше қарындаш бар екенін табуымыз керек. Есептің сұрағына жауап беру үшін бір қораптағы қарындаштардың санын екі қорапқа көбейтеміз. 2 мен 6-ның көбейтіндісі 12-ге тең. Жауабы 2 қорапта 12 қарындаш бар. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, енді осы есепке кері есептер құрастырып көрейік. 2 бірдей қорапта 12 қарындаш бар. 1 қорапта неше қарындаш бар? Бұл сұраққа жауап беру үшін қораптардағы қарындаштардың санын 2 қорапқа бөлеміз. 12 мен 2-нің бөліндісі 6-ға тең. Жауабы 1 қорапта 6 қарындаш бар. Жарайсыңдар, балалар. Сендердің дұрыс жауап бергендеріңе сенімдімін. Қанекей, балалар, тағы да бір кері есеп құрастырып көрейікші. Қорапта 12 қарындаш болды.
Оларды 6-дан бөліп қораптарға салды. Қарындаштар неше қорапқа салынды? Бұл есепте қораптардың санын табуымыз керек. Ол үшін 12 қарындашты 6-ға бөлеміз. Жауабы: қарындаштар 2 қорапқа бөлініп салынды. Өте жақсы балалар, кері есептерді дұрыс құрастыра білдіңдер деген ойдамын. Келесі есепке назар аударайық. 12 дәптер 6 оқушыға тең бөлініп берілді. Әр оқушы неше дәптерден алды? Есеп не туралы балалар? Дұрыс айтасыңдар, оқушыларға бөлініп берілген дәптерлер туралы. Не белгілі? Оқушылар саны мен таратылып берілген дәптерлердің жалпы саны белгілі. Нені табуымыз керек? Өте жақсы балалар, әр оқушы неше дәптер алғанын табуымыз керек. Ондай болса, есептің қысқаша шартын жазып, шешуін тауып көр. Қанеки, өз жауабымызды тексеріп көрейік. Керемет балалар, дұрыс жауабын таба алдың деген ойдамын. Балалар, күн тәртібіңді дұрыс құратын болсаң, уақытыңды тиімді әрі дұрыс пайдалансаң, сенің денсаулығың мықты болады. Денсаулығымыз күшті болу үшін тағы бізге не қажет? Бұл сұраққа жауап беру үшін экрандағы тапсырманы орындауың қажет. Берілген өрнектердің мәнін тауып, өсу ретімен орналастыр. Әрбір өрнектің мәнін кестедегі әріппен сәйкестендіріп көр. Қандай жауап алдың? Әрине балалар, тамаша, біздің денсаулығымыз мықты болу үшін спорт өте қажет. Денсаулығымызға тағы ненің маңызы зор екенін білу үшін берілген өрнектердің мәнін әріптермен сәйкестендіріп, жасырынған сөзді тауып көр. Жарайсың балақай, денсаулығымызға таза ауаның да өте қажет екенін ұмытпа. Балалар, 43-ші беттегі 4-ші тапсырманың әсін өздігіңнен үйде орындап көр. Сабағымызды қорытындылайық. Бүгін балалар, сендер сабақта 2, 3, 4, 5 сандарына көбейту мен бөлу кестесін қолдана алдың. Кері есептерді құрастырып үйрендің. Балалар, бүгінгі сабағымызда орындаған барлық тапсырмаларыңды SMS арқылы мұғалімдеріңе жолдауыңа болады. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар.